Сіздер Дархандала жобасын көріп отырсыздар. Жүздеген шақырымды артқа тастадық, алда әлі де ұзақ жол жатыр. Бұл жолы Алматы облысындағы талантты әрі жан-жақты жерлестерімізбен таныса жүріп, ірі өндіріс орындары мен бірегей музейлерде қолөнер шеберханаларында болдық. Қазақстандықтар жасаған еңбекқор жандардың қолынан шыққан кез келген дүние біздің назарымыздан тыс қалмайды. Алып жатқан аумағына қарамастан, сіз бен біз үшін ірі әрі маңызды Дархандаламыздың қалаларына бірге саяхаттауға шақырамыз. Мүмкін таңғаларлық жағдай шығар, бірақ еліміздің медицина саласының кәсіподақта тіркелген кез келген қызметкері осы керемет ғажайып жерде өзінің еңбек демалысын өткізе алады. Дархандала бағдарламасы түргенде. Сәлеметсіз бе? Здравствуйте. Маған ең жақсы номеріңіздің кілтін беріңізші. А у нас все номера хорошие. Пожалуйста, приходите, вас сейчас проводят. Рахмет. Журналист мамандығының осындай ерекшеліктері бар. Бір сәтке болсын, қандай да бір мамандықтың өкіліне айналып, денсаулық сауықтыру орталығы сияқты жанға жайлы орында жұмыс істеп көруге болады. Санаторий Қазақстан денсаулық сақтау қызметкерлері кәсіподағының бастамасы бойынша 3 жыл бұрын Түрген шатқалындағы өзен жағасында ашылған. Мұндағы күн тәртібінде бірде-бір бос минут жоқ. Жаттығу залы, жүгіру, йога, шығыс биі, су аэробикасы, сауна мен бассейн, қызықты экскурсиялар мен 5 рет тамақтануға таза ауада серуендеуді және айналаңыздағы сұлу табиғатты қосыңыз. Нағыз жан рахаты. Жақсы демалу үшін ең бастысы толыққанды тыныш ұйқы мен дәмді құнарлы тамақ қажет. Санаторий директорының айтуы бойынша сауықтыру орталығында 3 жыл ішінде шамамен 4000 адам демалған. Медицина қызметкерлері кәсіподағының мүшелері мұнда денсаулықтарын жақсартып, 1 жылға жетерлік күш-қуат жинап қайтады. Өте таза, орналасқан жері тау аясында ойын-сауық, жаңағы тамақ ішетін орны, рестораны өзінше бөлек екен. Бүгінде санаторийдегі көптеген қызметтер адамның жаны мен тәнін сауықтыратын белсенді демалысқа бағдарланған. Бірақ басшылығы келешекте дәрігерлік емдеу шараларын қосуды жоспарлап отыр. Практически в преддверии открытия находится наш лечебный корпус. Жақында емдеу корпусын ашамыз. Онда тұз шахтасы, блок кабинеті, физиотерапия, лазеротерапия, магнитті терапия, электрофорез болады. Міндетті түрде себезгі кафедрасы болады. Жоғары қысымды суасты массажы, шарко себезгісі, циркуляциялық себезгі, гидромассажы бар бальнеологиялық ванна сияқты көптеген қызметтерді дайындаудамыз. Қазір жергілікті билікпен, әкімдікпен, жұмыспен қамту орталығымен кадрларды іріктеу бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Хабарландыру беріп, физиотерапевт, дәрігерлер мен медбикелерді іздестірудеміз. Медицина қызметкерлері мен журналистерге ғана емес, біздің темір тұлпарымызға да демалыс керек сияқты. Мыңдаған шақырым жол жүріп, көлігімізде біраз шаршапты. Қаракемер кәсіптік колледжі жақын маңда болған соң әдейі бұрылып көмек сұрай бардық. Көлігімізді тексеруге қалдырып, колледж басшылығын әңгімеге тарттық. Колледж 2015 жылы тамызда ашылды. Қазір 4 мамандық бойынша 100 студент оқып жатыр. Атап айтсам, тракторшы машинист, аспаз, электрогазбен дәнекерлеуші, электромонтер мамандықтары бар. Колледж аумағында 3 корпус бар. Қазір оқу өндірістік процесс жүріп жатқан шеберханада тұрмыз. Сондай-ақ 500 адамға арналған жатақханамыз және келешекте тағы 500 студент оқитын оқу ғимаратымыз бар. Колледжде оқуға балалар бүкіл Еңбекші Қазақ ауданынан келеді. Жаңа ғимаратта тәжірибеге арналған арнайы кабинеттер бар. Аспаздар түрлі тағамдарды дайындау құпияларын іс жүзінде тексеріп көреді. Шеберханаларда білім алушылар газбен дәнекерлеу, электромонтаж негіздері мен тағы да басқа күрделі мамандықтардың қыр-сырын үйренеді. Ал теорияны әрине дәріс сыныптарында меңгереді. Жұмысшылар зиялы қауымы деген сөз бүгін ғана пайда болған ұғым емес. Және жылдан жылға еліміздегі жұмысшы мамандықтардың мәртебесі артып келеді. Мен қазір физикамен қатар басқа да жалпы білім беретін пәндер бойынша терең білімді талап ететін және өте маңызды мамандық болып табылатын электромонтерлардың арасында отырмын. Міне, барлық электршілер үшін ең негізгі заң. Барлық студенттер тегін оқып шәкіртақы алады. Үш мезгіл тамақтану мен жатақханадан орын да қарастырылған. Болашақта әрине студенттердің саны тек ұлғая бермек. Қосымша тағы үш мамандық ашу жоспарымызда бар.
газ жабдықтарын орнату бойынша инженер, автомеханик және көріп тұрғаныңыздай жабдықтар жеткілікті тігін цехін ашсақ деп отырмыз. Біздің жоба үнемі елді аралап сапарда жүреді. Байқағанымыз, ел іші алтын кеніш демекші әр елді мекенде дарынды адамдар көп. Шағын қалалар мен ауылдарда балалар жасөспірімдермен қатар ересектер де ән айтып, би билеп байқауларға қатысып, шығармашылықпен айналысуға мүмкіндік беретін қоғамдық орындарға сұраныс жоғары. Бұл жолы Қаракемер ауылының жақында жөндеу жасалған мәдениет үйіне бардық. Оның басшылығы ауыл өмірін көркейте түсу үшін барлық жастағы адамдарға арналған көптеген үйірмелер ұйымдастырыпты. Алты үйірменің ішінде биыл жаңадан 9 малақ ашылып жатыр. Былтырдан бері 5 үйірме болған. Оның ішінде міне өздеріңіз көріп тұрғандай қол өнер үйірмесі, жетекшісі Гүлнар Әулетбайқызы. Әжелер ансамбліміз бар өзіміздің, міне кемер сазы деген ұлт аспаптар оркестріміз бар. Жаңадан шағын-шағын тапыл-тапыл басып атса да қадамдарын, алдыға деген үміт үлкен зор. Одан кейін вокал үйірмеміз жасап жатыр, істеп жатыр. Домбырашылар үйірмесі. Әжелер ансамблі сахнада өнер көрсетумен қатар жастарға халық әндерін үйретіп, қолөнерге баулиды. Бар білгендерін жас буынға үйретеді. Көркем өнерпаздар үйірмелерінен басқа спорт және театр үйірмелері бар. Былтырдан бері Асқар Наймантаев ағамыз шақырғанбыз осы ауылға. Келіп өзі ашып кеткен балалар театры бар. Ол кісі жетекшілік етеді. Бас кеңесшіміз біздің. Сол кісінің сценарийлер дайындаған сценарийлер бойынша балалар қояды. Сегіз жылдың ішінде 4 гектар жерден бірнеше рет картоптың немесе күнбағыстың жақсы өнімін алуға болады. Биыл шығымы жақсы болатын сияқты. Ал Айдарбаев шаруа қожалығы жерді басқаша пайдалануды ұйғарды. Каспий теңізі мен Қара теңізді мекендейтін патша балық Алматы облысының орталығында. Саймасай ауылында өсірілетін бекіре балықтың жайын білейік. Мұнда 5 жылдан бері осы жерде мекендейтін 10 мыңдай балық бар. Жақында оларды ұзындығы, салмағы, тұқымдылығы бойынша сұрыптап, Сібір бекіресінің аналық үйірін қалыптастырады. Балық өсіруші Валерий Евгеньевич 4-ші сыныптан бастап балықтарды зерттеумен әуестенген. Ихтиология кафедрасына түскеннен кейін бар өмірін балық өсіруге арнаған. Оның әңгімесінен бекіренің 2 жылда бір рет уылдырық шашатынын білдік. Почему мы выбрали эту культуру? Мы бекілерді таңдаған себебіміз біраз тәжірибелер жасадық. Көбею, салмақ жинау, өсу жылдамдығы жағынан біздің жағдайда қолайлы болған соң, Сібір бекіресінің бір түрі осы Лена бекіресін таңдадық. Әрі жемге аса талғампаз емес. Уылдырықты Армениядан әкелдік. Инкубация жасап, өсірдік. Нәтижесі міне осындай. Бекіре өсіру процесі өте ұзақ, балық әбден жетіліп, уылдырық шашқанша 7-8 жылдай күту керек. Ересек бекіренің ұзындығы 2 метрге, ал салмағы 100 келіге дейін жетеді. Азық мөлшері мұқият бақыланады. Бұрын жемді Дания, Норвегия, Ресей мен Қытайдан әкелетін. Қазір бекіре жемін шығаратын қазақстандық компаниялар бар. Бұл өндірушілер үшін де, жалпы ел экономикасы үшін де анағұрлым тиімді. Бұдан басқа азық өндірушілер мен балық өсірушілер арасында үнемі байланыс бар. Технология оңтайландырылып, балық жемі жақсартылып отырады. Каждые 10 дней делаем контрольный взвешивание. Әрбір 10 күн сайын салмақтарын өлшейміз. Бізде қанша балық бар екенін білеміз. Осыдан жем беру коэффициентін күніне неше рет және қанша жем беру керек екенін анықтаймыз. Температура күн райына байланысты белгілі пайыздары бар. Мысалы, қысым төмендесе балық ештеңе жемейді. Жем берудің керегі жоқ. Керісінше ауа райы қолайлы болса, балықтардың тәбеттері ашылады. Осының бәрін бақылау біздің жұмысымыз. Валерий Евгеньевичтің айтуы бойынша балықтар өте ақылды келеді. Тіпті олардың жемдеу уақытын дәл күткеніне қарап сағатыңызды дүзей аласыз. Әр қайсының мінездері әртүрлі ойнақы қылықтары болатынын біз бұрын білмеген едік. Иногда бывает, что кейде тіпті дельфиндер сияқты бірін-бірін қуалап ойнап жүреді. Бассейннің астан кестеңін шығарады. Сырттан келген адам әрине мұның бәрін көрмейді. Біз бәрін байқап жүреміз. Жұмысымыз осындай. Бекіре жер шарындағы ең бағалы балықтардың бірі. Бұрын патша дастарханындағы ең дәмді тағамдар осы бекіреден жасалатын. Бұл балықты әлемнің көптеген елдерінде өсіреді. Енді дәмді әрі пайдалы бекіре елімізде де арнайы өсіріледі. Міне бекіре балық. Дархан Дала сапарын әрі қарай жалғастырады. Келесі аптада жүздескенше.